Қазақ киносының қоржыны тағы бір туындымен толықты. Күні кеше ғана танымал продюсер, актриса Баян Мақсатқызының «Сакура» «It's My Life» фильмі жарыққа шықты. Фильм 90-шы жылдардың тоқырау жылдарындағы қылмыс әлемінің белсендісі, қылмыстық топтардың беделді мүшесі болған «Сакура» деген кейіпкердің өмірі баяндалады. Экшн жанрында түсірілген кино туынды махаббат хикаясын арқау етіп, адалдық пен сатқындықты, жанашырлық пен қызғанышты суреттейді. Жалпы бұл кино арқылы көптеген жаңа комментарийлер болып жатыр. Біз криминалды, жаңағы бандиттерді дәріптеп, романтика ретінде қолданып жатырмыз, тек касса жинау үшін. Дәл осы түсінікпен керісінше айтқымыз келді осы киномен. Себебі ол жақта біз кинода, кішкене кішігірім спойлер болсын, кинода біз бандиттердің барлығын өлтіріп, және басты кейіпкерімізді, яғни Сакураны, қалай сол кейіпкер арқылы қалай өмір сүру дұрыс емес деген затты көрсеткіміз келді. «Сакура» фильмі көпшілік ойлағандай Рауза телехикаясының жалғасы емес. Манға деген кейіпкерді үш сезонға да ұқсатпауға тырыстым, өйткені ойлайдым ғой ертең Манға ол көрермендерді ойлауы мүмкін де, сол сериалдағы Манға мына жақтағы Манға деп. Сөйтіп мен ол неден жалпы ойдан бүйтіп қашып, енді қолдан келгенше енді дайындалып, бұл Манғаны өзгеше бұрынғы Манғалардан қарағанда өзгеше қылып жасауға тырыстым. Идея авторы Баян Мақсатқызы. Кинокартинада басты рөлдерді Айдар Асқарбек, Шерхан Пірназар және модель Диана Тәшімбет сомдайды. Бұл 23 жастағы Диананың кино әлеміндегі алғашқы жобасы. Продюсер Баян Мақсатқызы актрисаға қатаң талап қойған. Ол бірнеше ай бойы актерлық шеберлігін шыңдаған. Мен бұл фильмге дайын болмадым. Бір апта бойы күніне 12 сағаттан дайындалдым. Ольга мен режиссер Санжар Омаров көп көмектесті. Олар маған кеңес берді, үйретті. Бұлай сахна көріністерін ойнау оңай көрінгенімен өз қиындықтары бар. Фильмнің түсіріліміне негізгі актерлық құрамнан бөлек 60 актер қатысқан. Картина Алматы және Алматы облысында бір айдан астам уақыт түсірілген.